Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі проценттер тақырыбындағы видео сабағымды бастайын. Өндірісте межеленген жоспардың орындалуы, заттың бағасының өсуі, оқушылардың үлгерімдері және тағы сол сияқты шамалардың өзгеруі процент түрінде беріледі. Иә? Бұл 1% дегеніміз 100-ден 1 бөлік, иә? Біз бұған дейін бөлікті өттік, иә? Санның бөлігін өттік. Енді ол бөлік әр кезде әр қалай болды. Мысалы, 3-тен 1 бөлігі, 2-ден 1 бөлігі, 4-тен 1 бөлігі. Бұл бізге барлығын салыстырғанға тиімсіздік тудырды. Сол үшін бізде процент барлығында салыстырғанға өте қолайлы. Сондықтан осы процент тақырыбы шыққан. 1%, яғни бұл 100-ден 1 бөлік. Процент, 1% 100-ден 1 бөлік. Онда бізде барлық барлығы онда ол бізде 100% болып есептеледі. Кез келген шаманың 100-ден 1 бөлігін 1% деп атау қабылданылған. Мысалы, 1 метрдің 100-ден 1 бөлігі 1 сантиметр. 1 метрдің 1%-ы 1 сантиметр. Екеуінде де бірдей 1 сантиметр, иә? Яғни мында 100-ден 1 бөлігі деп берген, ал мында процентпен берген 1%-ы. Онда 1%-іміз 100-ден 1 немесе 1% деп отырғанымыз 0,1, иә? Ондық бөлшек түрінде, мында жай бөлшек түрінде жазылуы. Математикада процент сөзінің орнына процент белгісі жазылады. Сонда 20% жазылуы 20% мына түрде жазылады, иә? Мысалы 5% оқылу 5%. 1% шаманың 100-ден 1 бөлігіне тең болғандықтан толық шама 100%-ке тең болады. Мына суреттегі квадрат төркөзге бөлініп, оның 9 төркөзі боялған. Бір төркөз квадраттың 100-ден 1 бөлігі, яғни 1%-ы. Онда боялған 9 төркөз квадраттың 100-ден 9 бөлігі, яғни 9%-ы. Демек, квадраттың 9% боялған, ал боялмағаны қанша? Барлық 100-ден не істейміз? 9% алып тастаймыз. 91% қалады, бұл боялмағаны. Есептеулерде проценттің бөлшекпен немесе натурал санмен жазылулары пайдаланылады. Процентті бөлшекпен немесе натурал санмен жазу үшін пайыз белгісі алдындағы процент санын 100-ге бөлу керек. Процент санын не істеу керек? 100-ге бөлу керек. Мысалы, 7%, яғни пайыздың белгісі алдында тұрған сан 7, осыны не істеу керек? 100-ге бөлу керек. Сонда 100-ден 7, немесе 0,1 7. 300%, онда бұны не сан, натурал сан түрінде немесе бөлшек түрінде жаздық. Біз процентпен берілген санды не істедік? Ондық бөлшек, не жалпы, не жай бөлшек, не ондық бөлшекпен жазыламыз. Немесе кейбір сандар натурал сан түрінде де жазылып кетеді, иә? Процентті неге не бөлшекпен, не натурал санмен жазыламыз? Натурал сан, яғни 100-ге бөліп жібердік екенбіз кез келген процент санын айналдырғанда. Енді бізде көбінесе мында 100% деп отырғанымыз 1 бірлік, яғни 1 бүтін толық шамайы. 10% 10-нан 1, 20% дегеніміз 5-тен 1. Енді бұл өте жиі кездесетін есептеулер. 50% дегеніміз 2-ден 1, немесе жартысы, иә, 2-ден 1 дегеніміз. 4-тен 3 дегеніміз 100-ден 75%, немесе, яғни 75% дегеніміз 0,1-ден 75, немесе 4-тен 3 бөлігі. Мынау бөлік бойынша бергені. Бұлар өте жиі кездесетіндер. Енді мектеп кітапханасындағы кітаптардың 5-тен 3-і оқулықтар. Мектеп кітапханасындағы кітаптардың неше проценті оқулықтар? 1,5 оған 100% сәйкес дейді. Яғни 5-тен 1, 5-тен 3 неше процентке сәйкес екенін табыңдар дейді. Бұны қалай тапты? Яғни анықтама шыққан бұдан. Біз енді керісінше, біз жаңа алдыңғы мында нені өттік? Процентті бөлшекпен жазуды өттік. Ол кезде не істедік? Процентті 100-ге бөлдік, иә, бөлшекпен жазу үшін. Ал мында керісінше 100-ге көбейтеміз. Мен 5-тен 3 бөлшегін процент түрінде жазу үшін, процент түрінде жазу үшін, иә, біз жаңа процентті бөлшекке айналдыру үшін 100-ге бөлгенбіз. Енді мында керісінше бөлшекті процентке айналдыру үшін 100-ге көбейтеміз. Иә? Содан кейін процент белгісін не істейміз? Тіркеп жазуымыз керек. Мысалы, 0,14-ті процентке айналдыру үшін 100-ге көбейтіп, процент белгісін тіркеп жаздық. Сонда 40%. Иә? Енді жалпы қысқаша осы енді ары қарай есептер шығару барысында бірге түсіндіре отырамын. Кеттік есептерге кірісейік.
суреттердегі фигура ауданың неше проценті боялған? Неше проценті боялған, иә? Бізде жалпы қанша бөлік? Біз не бөлігін тауып алайық. Бірінші қандай бөлік? Мысалы, А есебінде жалпы қанша бөлікке бөлінген? Бұл бөліміне жазылады. Алымына қанша боялған соны жазамыз, иә? Үшеу боялған, алымына үшеуін жазып қояйық. Бөліміне қанша? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 бөлік. 10 бөлік, яғни 10-ның үшеуі боялған. 10-нан үші боялған. Енді бізге процентпен сұрап тұр. Онда процентпен сұрап тұрса не істейміз? 100-ге көбейтіп, процент белгісін тіркеп жазамыз. 100-ге көбейтіп не істейміз? Процент белгісін тіркеп жазамыз. Мында 100 мен 10 қысқарады, мында 10 қалады. 10 мен 3 көбейтіледі. 30%-ы боялған. Келесі әсінші есепке кеттік. Жалпы бізде қанша бөлік бар? Фигура ауданы қанша бөлікке бөлінген? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 бөлік. Оның үшеуі боялған. Қысқаратын болса, бұл қанша болады? 2-ден 1. Енді бұны не істейміз? 100-ге көбейтеміз процентке айналдыру үшін, яғни 100-ге көбейтіп процент белгісін тіркеп жазамыз. Сонда қысқарадым да 50 қалады. 50-ді 1-ге көбейтем, 50%. Келесі B есебінде бізде барлық бөлік қанша? 1, 2, 3, 4, 5. 5 бөлік бар. Оның біреуі боялған. Енді осыны не істейміз? 100-ге көбейтеміз процентке айналдыру үшін. Сонда бізде не болады? 5 пен 100 қысқарады. 20, 20-ны 1-ге көбейтем. 20. Так, қиғашына сық, 20%. Келесі есепке кеттік. Процентті ондық бөлшекпен жазындар, процентті жай бөлшекпен жазындар дейді. Кеттік. Бірінші есептерден бірнешеуін қарастырайық, иә? Бірінші 10 75 170-ті қарастырайық. Қалған есеп сіздерге, иә? 1% бірінші есептің шарты ондық бөлшекпен жазындар дейді, яғни 1%-ді ондық бөлшекпен жазу үшін не істейміз? 1-ді 100-ге бөлеміз. Бұл 0,1. Келесі 10%. Так. 10% тең 10 бөлінген 100. Қысқарады, 10-нан 1 ғана қалады. Бұл 0,1 деген сөз. Келесі 75%. 75%. Бұл 100-ден 75 деген сөз. 100-ге бөлеміз. Ондық бөлшекке айналдыру үшін. Онда бізде 0,1 ден 75. Келесі 170. 170% тең. Бұл 170-ті 100-ге бөл деген сөз. Сонда 0-дер қысқарады. 17-ні 10-ға бөлсек, 1,7. Екінші есеп, процентті жай бөлшекпен жазындар дейді. Процентті не? Жай бөлшекпен жазындар дейді. Так, бұнда мына есептерін қарастырайық. 20, 60, 140. Қалғаны сіздерге, иә? 5%-ті жай бөлшекпен жазу үшін бұны 5-ті 100-ге бөлемін. Және екеуі де 5-ге қысқарады. Мында 1 қалады, мында 20 қалады. Сонда бізде 20-дан 1 деген бөлшек шығады. Келесі 60%-ті жай бөлшек түрінде жазатын болсақ, 60-ті 100-ге бөлеміз. 100-бен 6 қысқарады. 100-бен 60 қысқарады 10-ға. 10-нан 6 тағы да қысқарады 2-ге. Мында 5, мында 3 қалады. Сонда бізде 5-тен 3. Келесі 140%. 140%-ті не істеймін? 100-ге бөлемін. Екеуі де 20-ға қысқарады. Сонда бізде не қалады? 5-тен 7. Бұл бұрыс бөлшек. Бұрыс бөлшек араласаң қайналдырсақ 1,5-тен 2. Қалған есеп сіздерге қалды. Келесі есепке кеттік. Бөлшектерді процентпен жазындар дейді.
Так, бірінші есептен екеуін көрсетейін. Мыналар болсын, е? Так, бұл қалсын, жарайды. Мынау болсын. 100-ден 9, бұл жай бөлшекті процент түрінде жазу үшін 100-ге не істейміз? Көбейтеміз. Және процент белгісін тіркеп жазамыз. Сонда 100 бен 100 қысқарып кетеді, не ғана қалады? 9% қалады. Келесі 20-дан 1. Бұны да 100-ге көбейтеміз процентпен жазу үшін. Сонда 20 мен 100 қысқарады, не қалады? 1 қалады, мында 5 қалады. 1 мен 5-ті көбейтсек 5%. Е, процентпен жаздық. Келесі екінші есеп, мына қалғандары сіздерге үш есеп. Так, мынаны қарастырайық. 5-тен 3 айталық, және 50-ден 1. Екінші есеп. 5-тен 3-ті процентпен жазу үшін 100-ге көбейтеміз. Және процент белгісін тіркеп жазамыз. 5 пен 100 қысқарады, мында 20 қалады. 20-ны 3-ке көбейтсек 60%. Және 50-ден 1 көбейтілген 100%. 50 мен 100 қысқаратында 1 қалса, мында 2, 1 екім 2%. Келесі үшінші есеп, мына ондық бөлшекпен берілген, бұл артта көбейте береміз 100-ге. Так, мына екі есепті шығарып көрсетейін, 0,1. Бұл ондық бөлшекпен берілген, бұны да 100-ге көбейте береміз. Сонда 100-ге көбейтсек, қанша? 1% болады. Келесі 1,16-ны 100-ге көбейт дейді. 100%-ке көбейтсек қанша қалады бізде? 160% болады. 4-ші есепке кеттік. 4-ші есеп. Так, 0,191 және 2,17. Қалғаны сіздерге болсын. 0,191-ді пайызбен жазу үшін 100%-ке не істейміз? Көбейтеміз. Сонда бізде 91% болады. Я мында 100-ге көбейтсек 201, 20 берсе кіртеміз, сонда 91 болады. Келесі 2,7-ні 100%-ке көбейтеміз. Сонда бізде 270% болады. Келесі есепке кеттік, қалғаны сіздерге. Егер берілген санның 1%-ы мына бөлшектерге тең болса, онда оның 100%-ы неге тең дейді? Естейміз, 1% мыналарға тең болса, 100%-ын естейміз, 100%-ын табу үшін 100-ге көбейтеміз. Бірінші есеп, я? Мұның ішінден, мыналарды, так, біреу екеу, үшеуін көрсетіп кетейін, қалғаны сіздерге, я? 1%-ы 4-тен 3-ге тең болса, біз барлығын табу үшін естейміз, 100-ге көбейтеміз, яғни 100%-ке көбейтеміз. Сонда 4-пен 100 қысқарады, мында 25 қалады. 25-ті не істеймін? 3-ке көбейтем, 75% қалады. Екінші, 25-тен 9, бұл 1% болса, барлық 100% не істеймін? 100-ге көбейтем. Сонда 100-ге көбейтсем, 25-пен 1, мында 4 қалады. 4, 9-ым 36%. Келесі 3,2-ден 1, бұны 1% осыған тең болса 100%-ын табу үшін істеймін, көбейтемін 100-ге. Сонда араласанды бұрыс бөлшекке айналдырам, 2, 3, 2, 6, 1-ді қосам 7, көбейтілген 100. Қысқарады, мында 50 қалады, 50-ді 7-ге көбейтсек 350% қалады. Так, келесі екінші есептерге кеттік. Екінші есепте ондық бөлшекпен берілген. Так, мына біреуін көрсетейік, мында бір есепті көрсетейін, мына бір есепті көрсетейін, е? Қалғандары сіздерге болсын. 1% 0,27 болса, 100%-ын табу үшін істеймін, көбейтемін. Сонда бізде 27%.
Келесі есеп 6,72. 6,72-ні не істеймін, көбейтем 100%-ке. Сонда 672% болады. Келесі 9,19-ді 100-ге көбейтем. Сонда бізде 990 болады. Келесі есепке кеттік. Ыдыстың 10/7-сіне су құйылған. Ыдыстың неше процентіне су құйылған? Яғни бізде не берілген? 10/7-сіне су құйылған ыдыстың. Бұны пайызға айналдыру керек. Ыдыстың неше процентіне су құйылған? Бізде 10/7-сіне су құйылған, иә? Мында бөлшекпен берген. Бұны процентке айналдыру үшін не істейміз? 100%-ке көбейтеміз. Сонда 100 бен 10 қысқарады. Мында 10 қалады. 10-ды 7-ге көбейтсек, яғни 70%-не су құйылған. 70%-не құйылған. Енді неше проценті бос? Оны табу үшін істеймін. Бізде барлығы қанша? 100%. Осының 70%-не су құйылса, 30%-ы не бос қалады деген сөз. 100% үшін қандай шама алынған? Яғни 100% үшін барлығы деген барлығы алынған, не толы ыдыс. 100% үшін толы ыдыс алынған. Келесі есепке кеттік. Туристер баруға тиісті қашықтықтың 70%-ін автобуспен жүріп, қалғанын пойызбен жүрді. Туристер баруға тиісті қашықтықтың неше процентін пойызбен жүрді? 100% үшін қандай шаманы алу керек? 70%-ін автобуспен жүрсе, қалғанын пойызбен жүрді. Яғни не істеймін? Барлық 100%-дан барлық жол 100%, осының 70%-ін автобуспен жүрсе, пойызбен қалғанын жүрді дейді, иә? 30%-ын автобуспен, так, мынау автобус, мынау не? Пойызбен жүрген жол. Неше процентін пойызбен жүрді? 30%-ын, 100% үшін қандай шаманы алу керек, яғни барлық қашықтықты аламыз, иә? Келесі есепке кеттік. Жеміс сусынын дайындау үшін алынған кептірілген жемістердің 35%-ы алма, 30%-ы алмұрт, 25%-ы өрік, қалғаны алхоры дейді. Кептірілген жемістердің неше проценті алхоры? Я, бізде барлық жемістер 100% алхорын табу үшін істеймін. Одан алманы алып тастаймын. Одан алып тастаймын. Алмұртты, иә, 30% алып тастаймын. Және одан алып тастаймын өрікті 25%-ті. Немесе мынаның барлығын бірінші қосып алсақ болады, иә? Иә, сонда қалған алқор дейді. Қалған алқорын табу үшін не істеймін? Так, 25 пен 35 50 60, 39 90%, 90% алма, алмұрт, өрік, иә? Қалған алқоры, яғни 190 алып тастасам 10% қалады. Бұл алқоры, 10% алқоры. Келесі есепке кеттік. 1 метрдің 1%-ы, 7%-ы, 40%-ы неше сантиметр дейді? Мына метрді бізде немен сұрап тұр? Сантиметрмен сұрап тұр. Ендеше біз бірінші мына метрді істеп аламыз. Сантиметрге айналдырып алуымыз керек, иә, бірдей өлшем бірлігіне. Сонда 100 сантиметр болады. Енді осы 100 сантиметрдің 1%-ы қанша? 7% қанша? Және 40% қанша болады? Соны табу керек. Ол үшін есейміз, 1% дегеніміз 100-дің 1% дегеніміз не? 100-ден 1 бөлік. Ал біз 100-ден 1 бөлігін табу үшін есейміз, көбейтеміз, иә? 100-ден 1 бөлігін табу үшін 100-ден 1-ге есейміз, көбейтеміз. Мұнда қысқарады, мұнда 1 сантиметр. Келесі 7%-ын табу үшін, яғни 100-дің 7%-ын табу үшін, ол 100-ден 7 бөлігін тап деген сөз, 100-ден 7. 100-бен 100 қысқарады, 7 сантиметр қалады. Мынаны өздеріңізге қалдырамын. Келесі екінші есеп, 1 центнердің 1%-ы, 15%-ы, 75%-ы неше килограмм? Я, мұнда центнермен берген. Ал мұнда килограммен берген. Онда не істеймін? Центнерді килограммға айналдырып аламыз. 1 центнерде қанша килограмм бар? 100 килограмм бар.
Енді 1% сіздерге қалсын, 15% сіздерге қалсын, 75%-ын көрсетейін. Яғни 100 килограммның 75% неше? 100 көбейтілген, яғни 100 килограммның 75%-ын тап деген сөз, оны 100-ден 75-ке көбейт деген сөз. Е? Біз өттік бұл тақырыпты. 100-ден 75 бөлігі қанша? Так, 100-бен 100-ді қысқартайық, сонда бізде 75 килограмм қалады екен. 75%-ы 75 килограмм. Келесі қалғаны сіздерге. Үшінші есеп. 1 килограмның 1%-ы 3, 10%-тері неше грамм дейді. Мұнда килограммен берген, мұнда граммен берген. Не істеймін? 1 килограммды граммға айналдырып аламыз. 1000 грамм. Енді осының 1%, 3% сіздерге қалсын, 10%-ін көрсетейін. 1000 грамм көбейтеміз дедік. Қанша? 10% дегеніміз 100-ден 10 бөлігі деген сөз. Сонда 100-бен мынау қысқарады. Сонда 10-ды 10-ға көбейтсек 100 грамм. Қалғанын да осылай көбейтеді екенсіздер. Келесі есепке кеттік. Процентті жай бөлшекпен жазыңдар дейді. Процентті жай бөлшекпен жазыңдар дейді. Так, мына бір есепті көрсетейік. Мынаны көрсетейік. Мына есепті көрсетейік. Қалғаны сіздерге қалсын. Процент. 15% тең. Бұны жай бөлшек түрінде жазу үшін не істеймін? 15-ті 100-ге бөлем. Енді қысқарады 5-ке. Мында не қалады? 20 қалады. Мында 3 қалады. Яғни 20-дан 3. Келесі 6,4% тең 6,4-ті бөл 100-ге дейді. Нестейм, мынау 10-дық бөлшек, мынау натурал сан. Яғни мынаны натурал санға айналдыру үшін 10-ға көбейтеміз алымында бөлімінде, сонда 640. Мында қанша? 1000. Сонда бізде қанша болады? Так, мында 640 емес, 64 болады. 64 болады, мына бір өтір жылжиды, сонда мынау 1000 болады. Енді не істейміз? 8-ге бөлінеді екеуде. Мында 8 қалады, мында да 8 қалады. Так, 1000-ді 8-ге бөлетін болсақ, 1,125. Яғни 125-тен 8 қалды. Келесі 220%-ті жай бөлшекпен жазу үшін істеймін. 220-ны 100-ге бөлем. 0-дан қысқартайық, одан 22 мен 10, екеуі де 2-ге қысқартып, мында 5, мында 11 қалады. 11-ді 5-ке бөлсек, 2,5/1. Қалған есеп сіздерге келесі есепке кетті. Бөлшектерді процентпен жазыңдар дейді. Бөлшектерді процентпен жазайық, я? Так, мына бір есептен мынадан шығарайық. Мынадан шығарайық. Қалғаны сіздерге болсын. Мы бөлшектерді процентпен жазу үшін не істейміз дедік? 100-ге көбейтеміз, 20-дан 17-ні 100-ге көбейтеміз, және процент белгісін тіркейміз. Сонда 20 мен 100 қысқаратында 1 қалады, мында 5 қалады. Мынаның бөлімінде 1 бар, 1-ді 1-ге көбейтсек, ол бөлімінде жазбай қойды. 17 мен 5-ті көбейтсек, бізде қанша? 85%. Келесі 0,174-ті процентке жазу үшін 100-ге не істейміз? Көбейтеміз. Сонда 100-де 2 0 бар, сонда 2 дұрыс екірсе, бұл 74. Яғни 74%. Келесі 1,5/3 дейді. Бұны не істейм? Так, 1,5/3-ті процентке айналдыру үшін 100-ге не істейм? Көбейтем. Сонда 1,5/3 аралассан, бұны бұрыс бөлшекке айналдырып алам. Бұл 5/8 көбейтілген 100. 5 пен 100 қысқаратында 20 қалады. 20-ны 8-ге көбейтсек 160%. Қалған есеп сіздерге. Келесі есепке кетті. Шеңбердің радиусы оның диаметрінің неше процентін құрайды? Шеңбердің
радиусы оның диаметрінің неше процентін құрайды дейді. Мысалы айтайық, радиусы диаметрінің неше процентін құрайды не де естеріңізде болса, бірінші есептің шарты бойынша не диаметр радиустан екі есе үлкен, немесе радиус диаметрдің жартысы, яғни 2-ден 1 көбейтілген радиус диаметр. Яғни бұл не деген сөз, 2-ден 1 бөлігін құрайды, ал бұл деген процент бойынша айтатын болсақ, 100%-ке не істеу, көбейту. Сонда 2-мен қысқарады, мында 50, яғни 50%-ін құрайды. Келесі екінші есеп, квадраттың қабырғасының ұзындығы. Квадраттың қабырғасының ұзындығы бізде не? А болса, мынау А, мында да А, мында да А. Бізде қанша А бар? 4 А бар. Яғни барлығы 4 болса, соның біреуі қанша процентін құрайды дейді? Периметр. Периметр 4 А болса, бөлімінде, алымында 1 А. Яғни 4-тен 1 бөлігі қанша процент? Бұл 100-ге көбейтеміз. Процент айналдыру үшін 4-пен 100 қысқарады мында 25, 25-ті 1-ге көбейтсек 25% қалады. Яғни 25%-ын құрайды. Келесі есепке кеттік. Алманың 20-дан 17-сі су. Алманың неше проценті су дейді? Алманың 20-дан 17-сі су. Бөлшекпен берген. Ондан істеймін, процентпен сұрап тұрса, процентке айналдырамын. Ол үшін 100-ге көбейтеміз. Сонда қанша болады? 20-мен 100 қысқаратында 1 қалады, мында 5 қалады. 5-ті 17-ге көбейтсек 85. Яғни 85% су. Алманың 85% су. Екінші есеп, орам жапырақтың 10-нан 9 су. Орам жапырақтың неше проценті су? Яғни берілген 10-нан 9 деген бөлшекті не істеймін? Процентке айналдырам, ол үшін 100-ге көбейтем. Сонда 10-мен 100 қысқарады, мында 10 қалады. 9-ды 10-ға көбейтем, 90% қалады. Яғни 90%-ы су. Келесі есептерге кеттік. Теңіз суының неше бөлігі тұз? Бізде берілген 5% тұз дейді. Осыны бөлікке не істеуіміз керек? Айналдыруымыз керек. Ол үшін не істеу керек? Бізге берілген 5%-пен. Бұны не істейміз? 5-ті 100-ге бөлсек, бұл бөлікке айналады. 5-пен 100 қысқарады. Сонда бізде не қалады? 20-дан 1 бөлік қалады. Яғни 20-дан 1 бөлігі тұз. Келесі екінші есеп. Жер бетінің шамамен 71%-ін мұхиттар алып жатыр. Мұхиттар жер бетінің қандай бөлігін алып жатыр дейді? Яғни не істеймін? Так, 71%-ті бөлшекке айналдырам, яғни 71-ді 100-ге бөлім, яғни 100-ден 71 бөлігін мұхиттар алып жатыр. Келесі есепке кеттік. Жұмысшы күндік тапсырмасын 18%-ке артық орындады. Жұмысшы күндік тапсырмасын неше процент орындады? Яғни ол жоспарлаған еді, 100% жасаймын деген еді. Ол 18% артық орындап жерді, онда ол 100%-ға не істеймін, 18-ді қосам. Сонда ол 118% орындады жұмысын. Ол бізде 100 жасаймын деген еді. 100 деген бізде толық жұмыс. Осыны 18%-ке артық орындап жерді. Екінші есеп. Мысалы, бұл қалай шықты деген көп оқушылар кейде осында есепті түсінбей жатады. Мысалы, станок, мысалы айтайық, кітап теруші бір күнде 100 бет жасаймын деген еді. Ол 18 бет артық орындады десе не істейміз? 18 бетті қосамыз ғой, сол кезде 118 шығады. Сол сияқтыны пайызда да. Екінші, комбайншы комбайнның ақауы болғандықтан күндік тапсырмасын межелігінен 12%-ке кем орындады. Комбайншы күндік тапсырмасын неше процент орындады? Яғни ол, біз айттық, толықты 100% деп айтамыз. Толық жұмыс.
жалпы тапсырманы 100% деп аламыз. Осыны 12%-ке кем орындасын десем, 12-ні аз айтам. Сонда бізде комбайншы 88%-ін орындады. Келесі есепке кеттік. Сыныптағы ұлдар қыздардан 20%-ке артық. 20%-ке артық. Сынып оқушыларының неше проценті ұлдар, неше проценті қыздар дейді. Сыныптағы ұлдар қыздардан 20%-ке артық. Сынып оқушыларының неше проценті ұлдар, неше проценті қыздар, иә? Сыныпта ұлдар бар және не? Қыздар бар. Енді бізде ұлдар қыздардан 20% артық. Қыздар X процент болса, ұлдар 20%-ке артық, яғни инадан ол қыздардан 20% артық. Иә? Мында да процент белгісі. Ал бізде ұлдар мен қыздар барлығы қосылып қанша процентті құрайды? Барлығы дегеніміз 100%, иә, түгел дегеніміз немесе. Сонда барлығын қосатын болсақ, X қыздары қосылған ұлдар. Иә? Мынау қыздар, мынау ұлдар. Қоссақ барлығы 100% шығады. Сонда бізде X пен X қосылса 2X, қосылған 20. Бұл 20 дегеніміз 100-ден 20-ны азайтамыз. Сонда бізде 2X тең 80 қалады. Бұдан X тең 40%. Иә, X тең 40%. 40% дегеніміз кім? Қыздар. 40% қыздар, ұлдар 20% артық болса ол 60%. Иә, 60-ға 40-ты қоссақ 100-міз шығады. Жалпы осы келесі есепке кеттік. AD кесіндісінің ұзындығы AB кесіндісі ұзындығының 75%-не тең, иә? Мына AD жалпы AB кесіндісі ұзындығының 75%-не тең. СБ кесіндісінің ұзындығы АБ кесіндісі ұзындығының 60%-ne тең. Яғни суреттегідей. СД кесіндісінің ұзындығы АБ кесіндісі ұзындығының неше процентіне тең дейді. Қалай табамыз, иә? Біз мына жер қанша процент екенін тауып алуымыз керек. Бұл не істейім? Жалпы АБ кесіндісі бізде қанша процент? 100%. Так, белгілеу енгізейік. АБ кесіндісі бізде 100%. Біз ДБ-ны тауып алайық, СД-ны табу үшін. ДБ-ны табу үшін не істейм? АБ-дан азайтам АД-ны. Сонда бізде АБ-мыз 100%. АД-мыз 75%. Сонда бізде 25% қалады. Бұл кім? ДБ. Яғни ДБ деп отырғанымыз 25%. Енді біз СБ-ны табу үшін не істейміз? СБ-ны табу үшін СБ-мыз, так, бізде 60%, иә? Енді бізге сұрап тұр СД-ны. СД-ны табу үшін СБ-дан азайтамын ДБ-ны. СБ деп отырғанымыз бізде 60% болса, азайтам ДБ-ны. ДБ 25% болды. 60-тан 25-ті азайтатын болсақ, 35% қалады. Яғни СД-міз, мына аралығымыз 35%-ті құрайды. Иә? Келесі есепке кеттік. Көк түспен нөмірленген есептер қайталауға арналған есеп. Қайталай кетейік, өрнекті ықшамдап мәнін табыңдар. Өрнекті ықшамдағанда, так, біреуін көрсетіп кетейін, біреуі мысалы үшінші есеп, қалғаны сіздердікі, иә. 1/6-дан 5, мына x үшеуінде де бар. Бұл ортақ көбейткішті жақшаны сыртына шығарып тастасақ, азайтылған 3/2 қосылған 0/125. Мында мынау жай санды жай бөлшекпен
берілген 0,125-ті де жай бөлшекпен жазатын болсақ, 125 қысқарады, 4-тен 1 қалады. Көбейтілген x жақшаның сыртына шықты. Енді жақшаның ішін ықшамдап алатын болсақ, 1 бүтін ортақ бөлім 6, 3, 4-ке ортақ бөлім қанша? 12. Мұнда толықтауыш көбейткіш 2-ден, мұнда 4-тен, мұнда 3-тен. Сонда 5 екім 10, азайтылған 8, қосылған 3. Сонда бізде 1 бүтін 12-ден 5. Көбейтілген x. Аралассанды біз неге айналдырамыз? Бұрыс бөлшекке айналдырамыз. Яғни 12-ден 17 көбейтілген 6 дейді. X-тің мәні 6-ға тең. Ықшамдап болғаннан кейін мәнін табып отырмыз. 12 мен не 6 қысқарады, мында 1 қалады, мында 2 қалады. Мынан бөлімінде 1 бар, 2 бірім 2, 17 бірім 17. 2-ден 17 дегеніміз қанша? 6 бүтін, 6 емес, кешіріңіздер, 8 бүтін 2-ден 1, немесе 8 бүтін 10-нан 5. Барлығы осылай шығады. Бірінші ортақ көбейткіш әріпті жақшаның сыртына шығарып алып, қалғанын есептеп аламыз. Одан кейін мән қоя салады кімізге. Сонда бізде бірінші есептің жауабынан сіздерде шығу керек. 1 бүтін 10-нан 5 шығады. Екіншісінен 24 бүтін 100-ден 25 шығу керек. Үшіншіден 8 бүтін 15 шықты. Төртіншіден бізде 24 шығу керек. Қалған есептер сіздерге қалды. Келесі есепке кетті. Суреттегі фигуралар ауданының неше проценті боялған дейді? Неше проценті боялған? Бұны енді қалай анықтаймыз? Енді ойланатын болсақ қалай болады? Жалпы мынаның ішінде қанша квадрат бар? Бүтін, бүтін қанша квадрат бар? Соны анықтап алатын болсақ, 1 2 3 4 5 6 так 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 Бұндай 7-ден қанша қатар бар? 7 көбейтілген 1 2 3 4 5 қатар бар. Барлығы толығымен 35 клетка бар. Енді жарты клетканы санайтын болсақ. 1 2 3 4 5. Мына жақта да 1 2 3 4 5. Мыналар 5-еуі жарттан, мына 5-еуі де жарттан. Енді не істейміз? Бұларды 2-2-ден бар, мына жақта да 1 2. Сонда бізде қосылған 2-ден 5 көбейтілген, мына 5-ті не істеймін? 2-ге бөлем, өйткені мына жартысы ғой, мына толық клетканың несі жартысы. Сол үшін мен мына 5-ті 2-ге бөлдім. Енді осындай менде мына біреу бар, мына біреу бар. Сол үшін 2-ге не істеймін? Көбейтемін. Сонда 2 мен 2 қысқарады, 7-ге 5-ің 35, қосылған 5. Сонда бізде жалпы 40 клетка бар. Енді 40-тың қаншауы боялған дейді бізде сұрағаны. 40-тан қанша бөлігі боялған? Енді бізде боялған біреу, екеу, үшеу, үш, үшеу бар бүтін. Қосылған, жаңа біз айттық, 2, 5-ті 2-ге бөлдік, 2 бүтін 15, осындай бізде екеу бар. Сонда 5. 40-тан 8. Бұл дегеніміз қанша? 4-ке қысқартсақ, 10-нан 2. Яғни боялғаны, неше проценті боялған дейді? Бұны не істеймін? 100-ге көбейтемін табу үшін. 100%. Мұнда 10 қысқарады. 10 мен 2-ні көбейтсек, 20% боялған. Келесі ә есебі. Жалпы фигуралар ауданының неше проценті боялған дейді? Бұлай 2-ке ұзындық қаншау? 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 2, 4-ім,
7 ой такс 2 4 емес 2 7 14 деп айтқым келген. Одан кейін бізде мынаның іші 14 болса, мында 3 3-тен бар. Сонда 14-ке қосамын 2 көбейтілген 3-ті. Және мына жақта бір-бірден бүтіндер бар. Осы бүтіндерді түгелдеп алайық, иә. Қосылған 2 көбейтілген 1, иә? Бір келеді қалықта, 2 бар. Енді қалғаны жарты-жартыдан. Енді сол жартыларды санап шығамыз да, не істеймін? 2-ке бөлемін. Жартыларды санап шығып 2-ге бөлеміз. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Не істеймін? 12-ні қосылған 12 бөлінген 2. Мұнда барлығы 14 6 20 22 28. Бойылғаны қанша дейді? Бойылғаны табатын болсақ қанша? Бойылғаны. Такс. 1 2 3 4 5 6 7 8, иә, бүтін 8 бар. Енді мына жақ жартысын санап шықсақ, жеткілікті. Иә? 6 8 бар. 9 10 11 12 13 14. 14-ті бой алған. Не қып жартысын санай салдық, өйткені мына жақта да жартысы бар, оны 2-ге бөлсек бәрібір осы бір жақ жартысы шығады, иә. Сонда 14-ті не? Бой алған. Кесонмен 28-ден 28-ден 14 көбейтілген 100. 28 мен 14 қысқарады, 2-ден 1, 2 мен 100 қысқарады, мында 50 қалады. Мында процент белгісі, 1-ді 50-ге көбейтсек, 50%-ы не? Бой алған. Келесі B есебі. B есебі бүтіндерін санап шығайық, иә. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26. 26 бар және 26. Мына жағын танымайық, мына жағын жанып шықсақ енді. 26 27 28 29 30 31 32. Барлығы 32 бар. Бойылған санайтын болсақ, бойылған 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16-сы бойылған. Көбейтеміз 100-ге. 12 мен 36 қысқаратында 2, мында 1. 100 мен 2 қысқаратында 50. Сонымен бізде не қалады? 50% қалады. Келесі есептерге кеттік. Тік төрт бұрыштың ауданы 200%-ке 300%-ке артты. Тік төрт бұрыштың ауданы неше есе өсті? Иә? Яғни бірінші есеп А, сыншы есеп 200%-ке өссе, 200%-ке өссе тік төрт бұрыштың ауданы. Ол неше есе өсті деген сөз, иә? Біз енді шена 200%-ті не істейміз? Натурал санға айналдыруымыз керек. Ол үшін 200%-ті не істеймін? 100-ге бөлемін. Сонда бізде ол 2. Яғни 2 есе өсті. 200%-ке өссе 2 есе өсті екен. Келесі, мына өз сіздерге қалсын. Келесі, квадраттың ауданы 2 есе өсті дейді. Екінші есеп. Квадраттың ауданы 2 есе өссе, оны процентпен сұрап тұр, иә? 2 есе өссе, бұны не істеймін? 100-ге көбейтем процентке айналдыру үшін. Яғни ол 200%-ке өскен екен. Иә, 200%-ке артады екен. Келесі есепке кеттік. Егер заттың бағасы 5%-ке, 10%-ке, 15%-ке қымбаттаса, оның соңғы бағасы алғашқы бағасының неше процентін құрайды? Соңғы бағасы алғашқы бағасының неше процентін құрайды? Бірінші есепте, иә?
Бізде бастапқы баға 100%. Оған 5%-ке қымбаттаса не істейді? 5% қосылады, иә. Сонда бұл бізде 105% болады. Енді соңғы баға алғашқы бағасының неше процентін құрайды дейді? Алғашқы соңғы баға алғашқы бағасының неше процентін құрайды? 105%-ын құрайды. Келесі келесі есеп қалғандары сіздерге, иә, 10%, 15% сіздерге. Екінші есеп 10%-ке 15, 20%-ке арзандаса не істейміз? Азайтамыз, иә. Біз барлық бастапқы бағаны 100%. 20%-ке арзандағанын шығарайық. 20%-ке арзандаса 20% не істейміз? Азайтамыз. Сонда 100-ден 20-ны азайтсақ 80%. Яғни соңғы бағасы алғашқы бағасының 80%-ін құрайды. Келесі есепке кеттік. Қалғандары сіздерге. Тік төрт бұрыштың ұзындығын 15%-ке кемітіп, енін 20%-ке ұзартқанда оның ауданы неше процентке өзгереді? Такс. Бізде тік төрт бұрыштың ауданы қандай еді? S тең A көбейтілген B, иә, ұзындығы мен енін көбейтетін едік. Енді қазір біз мында коэффициенттері қанша? Так, коэффициент бойынша айтайық. Так, қалай айтсақ, тік төрт бұрыштың ұзындығын 15%-ке кемітсек, қазір оның ұзындығы айтайық 100% деп. Иә? Ұзындығы 100% дейік, ені де, ұзындығы да 100% деп есептесек, қанша процент? 10,000 болады, иә? 10,000 болады. Енді ұзындығын 15%-ке кемітсек, ұзындығын 15%-ке кемітсек қанша болады? Екінші жағдайда ұзындығын 15%-ке кемітсек, көбейтілген енін 20%-ке ұзартсақ, яғни 100-ге не істеймін, 20%-ке ұзартсақ, ол 20-ны қоссақ, сонда мынауымыз 85% болады. Мынауымыз 120% болады. Сонда 85 пен 120-ны көбейтсек қанша болады бізде? 85 пен 120-ны көбейтсек қанша болады, иә? 2 бесім 11 ойдай, 8 екім 16, 17. Мында 1-ге көбейтсем 85. Мына 0 түседі, мына 0 түседі. 5 жетім 12, 1 ойда 8, 9-ым 8-ге 1-ді қоссам 9, ойдағымен 10. 10,200 болады. Енді біз не істеуіміз керек? 10,000, мында 10,200 болды, ал мында 10,000 еді, иә? Яғни қанша процентке өзгереді? Қанша өседі? Сонда соңғы 10,200-ден не істейміз? Азайтамыз 10,000-ды. Сонда азайтсақ қанша? 10,200-ден 10,000-ды азайтсақ 200 қалады. Енді бұл пайызға айналдырсақ, қайтадан пайызға айналдырсақ не істейміз? 100-ге бөлеміз. 100-ге бөлсек қанша? 2%. Иә, келесі есепке кеттік. Квадраттың қабырғасының ұзындығын 30%-ке арттырса, оның ауданы неше процентке артады? Иә? 30%-ке арттырса қабырғасының ұзындығын. Қабырғасының ұзындығын 30%-ке арттырса, айталық 1-ге тең болса, немесе айтайық 100-ге тең болса, иә? 100-ге тең болса. Оны 30%-ке арттырсақ не істейміз? 30%-ке арттырсақ, так, қалай айтсақ болады, оның ауданы неше процентке артады? Бізде бастапқыда а квадрат, иә? А квадрат, а дегеніміз, мысалы айтайық, 100 көбейтілген 100 десек, иә? 10,000 квадрат бірлік. Енді не істеймін? Осыны 30%-ке арттырсақ қанша болады? 30%-ке арттырсақ 130 болады, иә?
Неге мен 100 алып жатырмын? Өйткені бізде процент толығымен 100 деп аламыз. Сонда 100 бен есептеген оңай болады е, бізге. Сонда 130-ға 130-ды көбейтсек қанша? 130-ға 130-ды көбейтсек 169, енді 0-дарын 2 0 тіркейм. Сонда 16900. Бұны не істейміз ары қарай? Қанша пайызға өсті? Қанша өсті? 16900-ден азайтам 10000-ді. Сонда 6900-ге артты. Енді бұны пайызға айналдыратын болсақ не істейм? 6900-ді 100-ге бөлеміз. Сонда 69%. Енді бұнда пайызға айналдырғанда 100-ге көбейтуші едік қой, иә? Бұнда неге 100-ге бөліп отырмыз? Өйткені біз мында бастапқыда 100 қып алдық, екеуін де 100-ге көбейтіп алдық, иә? Ал біз негізінде бір көбейту бір деп алар едік, иә? Бастапқы артпай тұрған кезіндегі қабырғасының ұзындығын бір деп алуға болатын еді бізге, иә? Толығымен бір деп айтатын едік қой. Сонда мында біз 100 деп алдық, сол себепті мында 100-ге бөлеміз. Түсіндіңіздер деп ойлаймын, иә. Келесі екінші есепке кеттік. Квадраттың қабырғасының ұзындығын 10%-ке кемітсе, оның ауданы неше процент кемейді дейді. Квадраттың қабырғасының ұзындығын 10%-ке кемітсе. Айталық, бір, так, айтайық, S тең A көбейтілген B, иә. Бұнда А-ны да, Б-ны да 1 деп алайық. 1 көбейтілген 1, бұл 1 болады. 1 бойынша есептейтін болсақ, иә. Келесі, мына ұзындығын 10%-ке кемітсек, мына 1-ді 10%-ке кемітсек не болады? 10%-ке кеміту дегеніміз біз барлығы 1 деген сөз. Ал 10% дегеніміз не? 10% дегеніміз 100-ден 10 немесе 10-нан 1 немесе 0,10-нан 1, иә. Сонда мына 1-ден 0,10-нан 1-ді азайт деген сөз. Бөліп тұрмындай жетсек. Сонда 0,09. Иә? Енді осылай да есептеп көрсетейін. Мынандай әдіспен емес. 0,09. Иә? Ұзындығы 0,09. А болды, көбейтілген Б. Б да 1-ге тең. Енді мынау 1-ге тең, мынау 0,09-ға тең. Бұл қанша болады? 0,09. Қаншаға кеміді? Яғни 1-ден не істеймін? Азайтам 0,09-ды. Сонда бізде 0,10-нан 1, 0,10-нан 1-ді не істеймін? Процентке айналдырам. Енді нағыз өсу кезде 100-ге көбейтем процентке айналдыру үшін. Өйткені біз не жаңа мында 100-ге бөлдік процентке айналдыру үшін, ал мында 100-ге көбейтіп жатырмыз. Бұл не жағдай? Өйткені біз не іздедік? Қабырғасын 100-ден алдық, иә, 100-ге көбейтіп алдық. Сол үшін мында 100-ге бөлдік қайтадан. Ал мында ештеңе істеген жоқпыз, яғни 1 деп ала бердік. Сол үшін 100-ге көбейтеміз. Сонда 0,01-ді 100-ге көбейтсек, қанша болады? 10%. Яғни 10% кемейді екен. Келесі есепке кеттік. Бұйымның бағасы 1-ші айда 20%-ке қымбаттады. 2-ші айда соңғы бағасы 20%-ке арзандады. Бұйымның бағасы неше процентке қалай өзгерді? Иә? 20%-ке қымбаттады дегенімізді бұны қалай айтсақ болады, иә? Бөлікпен алатын болсақ, бұны 20-ны 100-ге не істеймін? Бөлем. Сонда бұл 0,10-нан 2, иә? 0-ды қысқарады, 10-нан 2 қалады. Сонда 10-нан 2 қалса, біздің 1-ші айдағы бағамыз 1 деп аламыз, иә? 1 бірлік ретінде. Осыған қымбаттаған 20%, яғни 0,12-ні қосамыз. Сонда бізде 1,12. Енді 2-ші айда мынау соңғы бағамыз 2-ші айда соңғы бағасы 20%-ке арзандады. 1,12-нің 20%-ы қанша? Осын тауып аламыз. 1,12-нің 20%-ы қанша болады? Ол үшін 1,12-нің не істейміз? 20%-ы дегеніміз не? 1,12-нің 20%-ке арзандады дегеніміз, 1,12-нің 20%-ын табамыз. Ал 20% дегеніміз ол бөлшек түрінде
жүзден 20 иә, мынау қысқарады 10-нан 2. 1,10 2-ні 10-нан 2-ге көбейтсек қанша болады? 2,10 4 болады. Так, 2,10 4, оны 10-ға бөлсек 0,124. 1,10 2-ні 2-ге көбейтсек 2,10 4, оны 10-ға бөлсек 0,124. Яғни біздің соңғы бағамыз мынаған азайды. Яғни 1,10 2-ден 0,124-ті несем азайтам. Сонда біздің 1,10 2-ден 0,124-ті азайтсақ қанша болады? Бұнда 20, сонда 0,196. 0,196 болды. Енді мынаны балалар шатыстырады, 20%-ке қымбаттайды, 20%-ке арзандаса қайтадан 100% еді, 20% қосады, қайтадан 20% азайтады. Бұл қателеседі, өте қателеседі. Бізге айтып тұр, соңғы айдағы бағасы 20%-ке азайтады. Яғни соңғы айдағы бағасы 1,12, соның 20% тоқыламыз, соңғы бағасы 1,12 болса, соның 20% ол 10-нан 2 бөлігі, оны табу үшін көбейтеміз, сонда 0,124-ке арзандайды. 0,196. Енді бұны істеймін, процентке айналдыру керек. Бізге мұнда процентпен сұрапты. Процентке айналдыру үшін 100%-ке несеміз көбейтеміз. Сонда бізде 96% болады. Енді бастапқыда ол қанша еді? 100% еді. 100% қалай өзгерді дейді, 2 айдан кейін. 100-ден 96-ны алып тастаймын, 4%-ға өзгерді. Келесі есепке кеттік. Яғни 4%-ға арзандап келеді екен, 20%-ке қымбаттап, 20%-ке арзандаса 4% арзандап келеді деген сөз. Келесі есепке кеттік. Сәуле бірінші күні кітаптың 25%-ін оқыды. Екінші күні, бірінші күнге қарағанда кітаптың 20-дан 3-ін артық оқыды. Қалғанын келесі күндерге оқуға қалдырды. Сәуле екінші күні кітаптың неше процентін оқыды? Сәуле кітаптың неше процентін келесі күндерде оқуға қалдырды? Да, бізде берілген бірінші күн, екінші күн және үшінші күн деген жоқ, келесі күндерге қалдырған, келесі күндерге қалдырғаны. Бізге не дейді? Бірінші күні 25%-ін оқыды. Екінші күні, бірінші күнге қарағанда 20-дан 3-ін артық оқыды дейді. Мында бөлікпен беріп қойған. Онда 20-дан 3-ін артық оқыған мынадан. Мында не істейміз? 20-дан 3-ті біз не істеп аламыз? Процентке айналдырып аламыз. Өйткені мында процентпен беріп қойған. Немесе мына 25%-ті бөлікпен айтуға болады. Бізге процент жеңілірек. Бөлшектерді азайтып қосып отқаннан гөрі проценттерді қосқан оңай. Сондықтан мына 20-дан 3 деген бөлшекті процентке не істеймін, айналдырып аламын. 100 бен 20 қысқарады, мында 5 қалады, 5 үшін 15%. Яғни мына 25%-тен 15% не артық оқыды. Бізге бірінші күнге қарағанда артық оқыды деп тұр ғой. Сонда 25-ке 15-ті қоссақ 40% оқыған екінші күні. Сәуле екінші күні кітаптың 40%-ін оқыды. Біреу табылды. Қалғанын келесі күндерге оқуға қалдырды. Неше процентін дейді? Не істейміз? Бізде барлығы 100% шығу керек. Онда не істеймін? Екеуін қосып, 100-ден алып тастасам, мына бөлік шығады, пайыз шығады. Келесі күндерге қалдырған бөлік. Яғни 100%-дан алып тастаймын. 25% қосылған 40%. Мынау сонда 65%-ді құрайды. 100-ден 65-ді алсақ 35%. Яғни келесі күндерге қалдырғаны 35%. Келесі есепке кеттік. Сүттің 8%-ы қаймақ. Қаймақтың 25% май. Сүттің неше проценті май дейді? Енді айтады бізге, сүттің 8% қаймақ. Яғни оны не істеймін? Бөлікке айналдырып алайық. Бөлікке айналдырсақ қанша? 8% дегеніміз ол 8-ді 100-ге бөл, яғни 0,108 бөлігі қаймақ. Сүттің 0,108 бөлігі қаймақ болады. Енді осы қаймақтың 25% май дейді. Сүттің неше проценті май? Осы 0,108-ді не істеймін?
көбейтем 25% май. 25% май деген 25-ті не істеймін? 100-ден 25 деп аламын. Сонда бұл дегеніміз қанша? Мен 0,8 көбейтілген 0,25. 25 пен 8-ді көбейтсек 200. 200-ді үтірден айыратын болсақ 0,2. Иә? 0,2. Енді сүттің неше проценті май? Осы 0,2-ні қайтадан не істейміз? Процентке айналдырамыз. Ол үшін 100-ге көбейтем. Сонда бізде 2% май екен шығады. Иә? Келесі есепке кеттік. Мирас тақтаға 3-ке бөлінетін, 5-ке бөлінетін сандарды жазды. Иә? Ол тақтаға жазған сандардың 50% 3-ке бөлінеді. 70% 5-ке бөлінеді. Мирас тақтаға жазған сандардың неше проценті 15-ке бөлінеді? Енді алдыңғы жиын тақырыбына қатысты. 3-ке бөлінетіні қанша? 50%. Иә? Және 5-ке бөлінетіні 70%. 5-ке бөлінетіні 70%. Енді бізде мирас тақтаға жазған сандардың неше процент 15-ке бөлінеді? Яғни 15% дегеніміз 3-ке де 5-ке де бөлінеді деген, яғни екеуіне де қатысты. Оны қалай таптық? 50% бен 70%-ді қоссамыз, және бұл 120 болып кетеді, асып кетеді. Біз одан барлығын алып тастаймыз. Бізде барлығы дегеніміз барлық сандар 100%. Сонда ортақ 20% қалады, иә? Ортағы 20, яғни екеуінде 20% құрайды. 15-ке бөлінетін 20%. Келесі есеп. Балықшылар аулаған сазан мен көксерке 37, шортан мен көксерке 19, алабұға мен шортан 25. Балықшылар аулаған сазан мен алабұға нешеу дейді? Сазан мен көксерке, сазан мен көксерке 37 дейді. Шортан мен көксерке, шортан мен көксерке 19 дейді. Алабұға мен шортан, алабұға мен шортан 25 дейді. Бізден сұрап тұр, балықшылар аулаған сазан мен алабұға нешеу дейді? Сазан мен алабұға нешеу дейді? Сазан қосылған алабұға нешеу? Осын сұрап тұр бізден. Қалай табасақ болады? Қалай есептейміз, е? Кеттік ендеше есептеуге кірсек. Сазан мен алабұғаны табу керек, е? Ендеше бұндай есептер келген кезде бұл не істейміз? Бұл математикалық сауаттылықта жиі кездесетін тақырыптағы есептер. Бұнда не істейміз? Теңдіктің сол жағындағы өрнектерді бір-бірінен істейміз, қосамыз. Оң жағында өрнектерді оң жағына қосамыз. Сонда не шығады, е? С қосылған, К қосылған, Ш қосылған, К қосылған, А қосылған, Ш, е? Мына жағында 37 қосылған 19, 19 қосылған 25. Енді мұн жақта біріктіретін ұқсас мүшелерді біріктірсек, К мен К-ні қосаламыз, шортанға шортанды қосаламыз, е? Көксерке мен көксеркені, енді сазанға алабұғаны қосамаймыз, осылай өздері қалады. Қосылған 2 көксерке болады, қосылған 2 шортан болады, е? Сол кезде барлығын қосындысы бізде 37-ге 19, 25-тердің қосындысы 81. 81. Енді бізге сазан мен алабұғаны табу керек. Қосылған 2 мен 2-ні не істеймін, жақшаның сыртына шығарамын, ортақ көбейткішті. Сол кезде көксерке қосылған шортан қалады. Ол бізде 81. Енді бізде қараңыздар, көксерке мен шортанның саны белгілі,
19 иә, сонда 2019-ды көбейтсек не болады? 38. Бізге сазан мен алабұға қалу керек. Сазан мен алабұғын табу үшін 2010, мында 38 жазып қояйын, басқа түспен. 2019-ымыз 38 иә, сазан мен алабұға 38-ді қоссам 81 шығып тұр. Онда сазан мен алабұға қанша? Ол үшін 81-ден 38 не істеймін, азайтам. Сонда сазан қосылған алабұға 81-ден 38 алсақ 43. А вариантында тұр. Осымен бұл тақырыптағы видео сабақ аяқталды. Түсінбеген есептер болса, бірнеше рет қайталап көруді ұсынамын. Рахмет.